Уақыт озған сайын ел өміріндегі сандық технологиялардың салмағы артып келеді. Қазір қалта телефонымен ақ талай шаруаны тындыруға болады. Қалаған бейнеңді көру, тамаққа тапсырыс беру дегенің оңайдың оңайы. Бүгінде үйде отырып ақ мемлекеттік қызметтің түр-түрін алуға болады. Жолын білсеңіз болғаны. Ал білмесеңіз, цифрлық Қазақстан бағдарламасын көріңіз. Сандық жүйені бізбен бірге меңгеріңіз. Халыққа қызмет көрсету орталықтарынан сіз үшін бөгде біреу анықтама ала алады ма? Орталықтарда жеке менеджердің көмегіне жүгіну үшін не істеу керек? Электронды үкімет порталын қалай меңгерсе болады? Және мәселеңізді министр не әкімге тікелей жолдаудың жолы қайсы? Бұл сауалдарға бағдарламамыздың бүгінгі санында жауап береміз. Бұрындары анықтама алу деген азап еді. Қайда барсаңыз да бюрократиямен бетпе-бет келетінсіз. Әрі мемлекеттік қызметтің қажет түрін қалаған күні ала бермейтінсіз. Себебі белгісіз, есесіне кезегі көп еді. Қазір жағдай басқа. Құжат алушы, құжат беруші органға бармайды. Бірден жақын жатқан халыққа қызмет көрсету орталығына бет алады. Онда электрондық қолтаңбаның көмегімен 200-ден астам қызмет түрін алуға болады. Рас, қазір бұл орталықтарға халық әбден бой үйретіп алды. Енді азаматтардың бұл дағдыдан да арылатын кезі келді. Елімізде операторсыз жұмыс істейтін алғашқы халыққа қызмет көрсету орталығы ашылды. Көп ұзамай бұндай орталықтар еліміздің барлық облыстары мен қалаларында іске қосылады. Одним из первых проектов в рамках цифрового Казахстана это создание цифровых центров обслуживания населения, так называемых. Цифрлық Қазақстан бағдарламасы аясындағы алғашқы жобамыз ретінде біз дигитал немесе цифрлық деп аталатын халыққа қызмет көрсету орталығын құрдық. Бұндай дигитал орталықтар барлық облыстық филиалдар мен қалаларда ашылады. Олардың басты ерекшелігі онда азаматтар мемлекеттік қызметтерді өздері, ешкімнің көмегінсіз алады. Орталықтардағы консультанттар келушілерге тек кеңес берумен немесе үйретумен шектеледі. Ондай қысқа курстар бүгінде Астананың Сауран көшесінде орналасқан нөмірі 2-ші бөлімшеде күн сайын өткізіліп жатыр. Цифрлық орталықтағы үйрету курсы тегін. Қажет деп тапсаңыз, азғантай ақша төлеп, жеке менеджер жалдауыңызға да болады. Сұраған анықтамаңызды жеңіл әрі жылдам алу үшін. Бірақ кез келген құжат бекітілген тәртібі мен уақытынан ерте берілмейтінін қаперде ұстағаныңыз жөн. Мы хотим избежать, в первую очередь, бумажной волокиты, да? Біз бірінші кезекте қағаз басылықтан арылғымыз келеді. Барлық қызметтерімізді автоматтандыруды қалаймыз. Кез келген азамат МГОФ базасында тіркелсе немесе электронды цифрлық қолтаңбасын алса болғаны, қалған қызметін үйде немесе жұмысында отырып-ақ ала береді. Біз порталда қалай жұмыс істеу керек екенін үйретеміз. Цифрлық Қазақстан аясында қолға алынған тағы бір тың жоба бар. Ол paper-free технологиясы. Жуырда ғана қолданысқа енген бұл жүйе арқылы азаматтар анықтамаларды кез келген сенімді тұлғалары арқылы алдыра алады. Арнайы құжат рәсімдеудің қажеті жоқ. Барлығы жеңіл. Дигитал орталыққа өзіңіз барсаңыз да сол. Қажет құжатыңызды қапелімде аласыз. Цифрлық халыққа қызмет көрсету орталығының тағы бір артық тұсы бар. Мұнда сіз арыз шағым, өтініш тілегіңізді тікелей министр не әкімге жолдай аласыз. Бар болғаны бейне үндеуді жазып, дербес код алу қажет. Подать видео обращение здесь в уголке. Бейне үндеу жолдаудың нұсқаулығы ұсынылған. Азамат бірінші кезекте адресатты таңдайды. Мына жерде Қазақстан Республикасының министрліктері, Астана қаласының әкімі, Қазақстан Республикасының мемлекеттік органдар деген қосымша шығады. Сол жерден бейне жазбаны жолдайтын лауазымды тұлғаны таңдайсыз да, мәлімдемеңізді не туралы екенін қысқаша толтырасыз. Сосын сізге талон беріледі. Сол талон арқылы бейне үндеуіңіздің жауабын аласыз. Ыңғай танытып, үйреніп алсаңыз, сандық технология уақытыңызды, қайратыңыз бен қаражатыңызды біраз үнемдейді. Цифрлық орталыққа барсаңыз, бұған сөзсіз көз жеткізесіз.